Биыл Қазақстан 78 миллиардтан астам доллардың тауарын шетке экспорттады. Бүгін орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте Қазнекс Инвест төрағасының орынбасары Мейіржан Майкенов мәлімдеді. 119 мемлекетке 850-ден астам тауар саудалануда. Кәсіпкерлерді қолдау үшін құрылған Қазнекс Инвест 1,5 миллионнан астам бизнес өкілдеріне қаржылай және заңдық көмек көрсеткен. Қазақстанда жасалған тауарды жарнамалау мақсатында 400-ден астам жарнамалық шара әлемнің 20 мемлекетінде ұйымдастырылған. Осындай шаралардың арқасында қазақстандық экспортерлер 1,5 миллиард доллардың келісім шартына қол қойған. Орта Азия елдеріне бізде өндірілген тауардың 11% экспортталады. Соңғы жарты жыл ішінде Орта Азия елдерінің бәрінде ұлттық валюта құнсызданды. Құнсыздану 5-35% аралығында өтті. Демек сол нарықтағы біздің тауар қымбаттады. Соған сай біздің экспорт та азайды.